Ақмола облысының Шортанды ауданына қарасты Бозайғыр ауылының іргесіндегі гранит тас өңдейтін зауыт жаңа желілерді іске қосты. Енді өнім көлемі екі есе артады. Өндіріс орны осыдан 3 жыл бұрын 4 станокпен жұмысын бастаған. Кәсіпорын өнімдері Астанаға жеткізілді. Енді тағы 4 жаңа қондырғы іске қосылып 600 шаршы метр гранит тас шығарады. Осыған дейін 30 адам жұмыс істеген зауытта қазір 50-ге жуық жұмысшы бар. Айта кетейік, қызметкерлер Қытайда тәжірибеден өткен. Негізі экспомен жұмыс жасап жатырмыз. Негізгі экспоға жіберіп жатырмыз бұл жерде гранит. Ал жақында финал ашылды Ресейге. Біз Ресейге қазір 1000 квадрат жібердік таза өнімнен. Құдай қаласа, бұдан кейін де сояқпенен жұмыс жасайық деп жатырмыз. Экспомен жұмыс жасайды балалар. Оған уже жұмысшылар көбейеді. Осы мына өзіміздің Бозайғыр ауылдан местный балалар осы жерге жұмысқа тартып, сонда жұмыс жасап жатырмыз.